Қазақтың кең даласында күй жай әуен емес, ол халықтың жан айқайы, жүрек сыры, ал күйші сол үнді жеткізетін ерекше жан. Еркін далада көкірегі күйге толы өнерлі күйші өмір сүретін еді. Бірақ тағдырдың дауылы соғып, еркін елдің аспанын қара бұлт торлады. Азаттық жоғалып, күйші ханның қолына тұтқынға түсті. Бірақ оның қолындағы домбыраны ешкім тартып ала алмайды. Хан ордасында күйші күй тартады. Оның әрбір күйі бір тағдыр, бір мұң, бір арман. Тыңдаған жанның жүрегін тебіренткен бұл күй хан сарайында үнсіз қалдырады. Сол сәтте ханның сұлу қызы күйші өнеріне ғана емес, оның өзіне де ғашық болады. Күйші де оның нәзік сезімін жүрегімен сезеді, бірақ бұл тең емес махаббат. Тұтқын күйші мен хан қызының арасында шексіз шекара бар. Хан олардың сезімін сезіп қалады. Ашуға мінген билік махаббатқа қарсы тұрады. Еркін рухты күйші енді тағдырдың қатал сынына түседі. Күйші бар мұңын домбыраға арнайды. Оның соңғы күйлері жан айқайы, еркіндікке деген сағыныш, үзілген үміт. Тағдыр оны аямады. Бірақ оның күйі өлмеді, күй мәңгі. Өнер мәңгі. Күйші еркіндік пен махаббаттың, өнер мен тағдырдың мәңгілік жыры.